шамды су қабылдағышы іске қосылды. Болашақ әуе қалашығы Әбілқайыр хан даңғылы мен Есет Батыр шағын аудандағы тұрғын үйлерге су берілді. Ақтөбеліктер тұрғын үй ауласында жаңа нысанның салынуына қарсы ағаштар оталып, тынысымыз тарылады деп отыр. Облыстың 141 мыңға жуық тұрғыны әлі күнге дейін медициналық сақтандырылмаған. Олармен түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Армысыз эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Тамды су қабылдағышында орын алған апатты жағдайға байланысты кеше Болашақ әуе қалашығы Әбілқайыр хан даңғылы мен Есет Батыр шағын ауданында сондай-ақ қаланың ескі бөлігіндегі үйлерде су болмады. Ақтөбе су Energy Group акционерлік қоғамы мамандары сағат кешкі 20:00-де оқиға орнына барып, тиісті шараларды жүзеге асырды. Судың қысымы қалыпқа келтіріліп, жөндеу жұмыстарын жүргізді. Тамды су қабылдағышындағы жағдай қалыпқа келтіріліп, бүгін таңғы 6-да қайтадан су берілген. Водоснабжение города Ақтөбе осуществляется за счет... Ақтөбе қаласындағы үйлерді сумен 5 жерасты және 30 жергілікті су қабылдағыштар қамтамасыз етеді. Кеше 29 мамыр күні аталған су қабылдағыштардың бірінде, яғни тамды су қабылдағышында төтенше жағдай орын алды. Ақтөбе су Energy Group акционерлік қоғам мамандарының көмегімен авария жойылды. Мамандар судың қысымын түсіріп, су қабылдағышты іске қосты. Қазір аталған аудандардағы тұрғын үйлерге су берілді. Республикалық маңызы бар Қандағаш Мақат, Ақтөбе Қандағаш тас жолын қайта жаңарту күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. 360 шақырымды құрайтын автожол бөлігін жөндеуге 400 бірлік техника жұмылдырылған. Айда кетейік, облыстағы республикалық маңызы бар тас жолдардың жалпы ұзындығы 1869 шақырымды құрайды. Қалған 1513 шақырымына күтіп ұстау жұмыстары жүргізілуде. Ақтөбе облысындағы республикалық маңызы бар автожолдардың жалпы ұзындығы 1869 шақырымды құрап отыр бүгінгі таңда. Оның 360 шақырымында қайта жаңарту, орташа және күрделі жөндеу жұмыстары атқарылып жатыр. Ал қалған 1513 шақырымында күтіп ұстау жұмыстары жүргізілуде. Жалпы құрылыс монтаждау жұмыстарымен қамтылған жолдарға тоқталатын болсақ, олардың қатарында Қандағаш Мақат, Ақтөбе Қандағаш сияқты жолдар бар. Құрылыс монтаждау жұмыстарына 400 бірлік арнайы техника мен 700 маман жұмылдырылып отыр. Жыл сайын республикалық маңызы бар жолдардағы қауіпсіздікті арттыру үшін де бірқатар шаралар қолға алынады. Мәселен, арнайы жоспар болады. Соның аясында жолшылар биылдың өзінде 600-ге жуық жаңа жол белгілерін орнатады. Жетінші мамырдан бері екі күн ішінде жарақатқа жәрдем беру пунктіне 282 адам жүгінген. 13 адам жол көлік оқиғасынан зардап шеккен, 282 адамның 12-сі көп салалы облыстық аурухананың травматология, нейрохирургия бөлімшесіне жатқызылды. Қалған 270 науқас үйге шығарылды. Мамыр айының 27-сі мен 29-ның аралығында жарақатқа жәрдем беру пунктіне барлығы 282 науқас келді. Оның ішінде өздігінен келгені 137 науқас, жедел жәрдеммен келген 69, жабық сынықпен 37 науқас келді. Жол көлік апатының кесірінен зардап шеккен адам 13, тістелген науқас саны 11, ауруханаға жатқызылған 12 адам, оның ішінде 9 адам травматология бөліміне, 2 адам нейрохирургия бөліміне, 1 адам бетжақ хирургиясы бөліміне, қалған 270 адам үйге көмек көрсетіліп. Тұрғындар ауладағы құрылысқа қарсы. Жеңіс даңғылындағы Аядай аулада 4 үй бар. Мұнда шамамен 200-ге жуық отбасы тұрып жатыр. Ендігі құрылыс нысаны артық болады, тынысымыз тарылады дейді тұрғындар. Жанар Датқызы әңгімелейді. Қарымсақ Медетовтың Жеңіс даңғылындағы нөмірі 33-ші үйде тұрып жатқанына 50 жыл. 83 жастағы қарияға бұл үйден пәтерді Ақтөбе ферро қортпа зауыты берген. Содан бері ешқайда көшпепті. Өз үйімен ауданы ыстық. Бұл жерге артық құрылыстың қажеті жоқ дейді зейнеткер. Территория біздің хинзаводтың салынған үйлерінің территориясы. Мына общежитие еркек жұмыс істейтін ер адамдарға берілген ертеректе. Артынан өздері выкупить етіп, сатып, пайдаланып, кез келген кісілерді кіргізіп, енді бұзайын деп отыр, біздің территорияны аламыз дейді. Біздің территорияға онсыз да
кешкісін шыққанда ауа жетпейді, ол қаяққа қарайды. Бір аулада үш қабатты төрт үй орналасқан, балалар алаңы мен қоқыс контейнерлерде ортақ. Аулада жасыл желек егілген жерді сатып алдым деген кәсіпкер мұнда Г-тәрізді бес қабатты үй тұрғызбақ. Ғимарат саламын деп бекінген кәсіпкер барлық құжаттың заңды екенін алға тартқан, әкімдік рұқсат берген. Тұрғындар болса шенділердің бұл қылығына наразы, қарапайым халықтың құқығы бұзылуда дейді. Мы жильцы этого двора. Ауламызға ұзын ғып үй салса бізге қиын болады. Коммуникация желілерде артық ғимаратқа есептелмеген. Ауламызда қираған ғимарат тұр. Соны бұзып, орнына тұрғызсын. Ал біздің аймаққа тимесін. Ауламыздың сәнін кетіріп, ағаштардың дымын қалдырмайды. Қарапайым халықтың жағдайын кім ойлайды? Тұрғындар қалашығы ауданы архитектурасымен ерекшеленеді. Мұнда жасыл желекте көп, ал 2-3 қабатты үйлер тарихи келбетін жоғалтпаған. Сондықтан жаңа нысан салмас бұрын біз бен ақылдасу керек дейді тұрғындар. Ал қалалық құрылыс бөліміндегілерден бұл мәселеге қатысты бүгін жауап алу мүмкін болмады. Құжаттар тексеріліп, мәселе жуық арада шешіледі деп жылы қайырды. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Бүгін облыстық төтенше жағдайлар департаменті қаламыздағы «Біз біргеміз» атты еріктілер топымен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Оған сай волонтерлар құтқарушылардың көмекшісі болады. Бүгін еріктілер департамент қызметкерлерінің жұмысымен танысты. Алдағы уақытта облыстық төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері еріктілермен бірге адамдар көп шоғырланатын орындарда ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Тұрғындарға судан, өрттен, басқа да табиғи техногендік апаттардан қорғану, қауіпсіздік ережелерін сақтау туралы айтылып, бүктемелер таратылады. Бұл жерде мақсат мына еріктілермен бірге алдағы уақытта адамдардың көп шоғырланатын жерлерінде жаднама тарату, түсінік беру, сабақ жүргізу, ашық сабақтар өткізу, оны практикалық қандай да бір іс құралдарды көрсету үшін бізбен бірге рейдтік іс-шараларға атсалса қатысу, сондай жұмыстарға былайша айтқанда сондай жұмыстарды жүргіземіз. Бүгінгі ашық сабақта еріктілерге суға батқан адамды қалай құтқару керек, алғашқы көмекті қалай көрсетеді, суда құтқару жолдары қалай қолданылатындығы көрсетіледі. Волонтерлар жағажайларда рейд жұмыстарына да атсалысатын болады. Эльмира Көшекбай, Тәулік. Облыс бойынша әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының бюджеті 96 миллиард теңгеге жетті. Өткен жылмен салыстырғанда 14 миллиард теңгеге өскен. Қазіргі уақытта Ақтөбе облысында қордағы қаражат есебінен 54114 науқас емделген. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында әлеуметтік медициналық қоры Ақтөбе облысы бойынша филиалының директоры Алтай Оразмағамбетов айтты. Денсаулық сақтау мәселесі қашанда мемлекеттік саясаттың басымдығы. Биыл облыста міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры есебінен қызмет көрсетуге 84 денсаулық сақтау субъектісімен шарттар жасалды. Оның 48-і жекеменшік клиникалар. Биылғы жылы жалпы сомасы 10,5 миллиард теңгеге 54 мыңнан астам науқас емделді. Бүгінде осы салаға енгізген медицинское страхование дейміз ғой, сақтандыру. Осы жүйеге, медицина жүйесіне 800 миллиардтай тағы да дополнительно ақша алып келді. Бұрындары 1 миллиард 300 миллионның көлемінде болса ақша, қазір 2,5 миллиардқа жақындады, 2,5 триллионға жақындады ақшаның көлемі. Оның ішінде ол бізге жаңағы высокотехнологичный дейміз, қиын операцияларды, оборудование алуға көп мүмкіншіліктер берді. Бүгінде облысымызда денсаулық сақтау бағыты 10 көрсеткішке ие. Облысымызда 19 жаңа медициналық нысан салу, 171 медициналық техника сатып алу, 14 ғимаратты күрделі жөндеуден өткізу биылғы жылдың басты жоспарында. Жалпы өлімі жетім көрсеткіші бізде 17%-ға төмендеген. Соның ішінде жүрек қан тамырларына 27%-ға, қатерлік ісіктеріне 12%-ға, тыныс алу ауруларына 12%-ға, туберкулезден өлім көрсеткіші 95%-ға төмендеген. Туу көрсеткіші өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда бір деңгейде. Нәтижесінде халықтың табиғи өсім көрсеткіші
бізде 12,84-тен 14,04-ке дейін өскен болады. Медициналық сақтандыру қорында облыс бойынша 770 мыңға жуық адам сақтандырылған болса, 140,893 адам сақтандырылмаған. Бұл ақтөбеліктердің 15% құрайды. Аружан Аманжолова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Бірінші маусымнан бастап электр қуатының бағасы қымбаттайды. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингте энергетика вице-министр Жандос Нұрмағамбетов мәлімдеді, деп хабарлайды Бақ-Кезет. Мекемелердің былтыр және биыл берген өтінімдер бойынша көптеген сұрақ бар. Мысалы, жалақы мәселесі, көмір мен газдың қымбаттауы. Бұл уақыттың талабы. Тарифтерді бекітіп, жоғарылаған тарифпен бекітіп отырмыз. Бірінші маусымнан бастап орта есеппен 24%-ға өседі, деп жауап берді Жандос Нұрмағамбетов. Айтуынша, стационар лардың көтерілген тарифы кейінірек энергия жабдықтаушы мекемелердің жұмысына әсер етеді. Бірақ қай өңірде қанша теңгеге қымбаттайтыны кейінірек анықталады. Ел жаңалықтары алдағы топтамада. 126 тонна көкөніс қоқысқа кетті. Қызылордада қойма басшысы жұмыстан қуылды. Қызылорда қаласында әлеуметтік желіде тараған видеодан кейін әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының басшысы жұмыстан қуылды, деп хабарлайды Спутник Қазақстан облыстық әкімдікке сілтеме жасап. Бұған дейін әлеуметтік желіде қаланың қоқыс полигонында түсірілген видео тарады. Онда шіріген картоп, сәбіз бен қырыққабаттың үйіліп жатқанын анық көруге болады. Автордың айтуынша, қоқысқа кеткен көкөністің бәрі әлеуметтік дүкендерге арналған, бірақ уақытында таратылмай ысырап болды. Облыста әлеуметтік дүкендерге арналған тауарға жауапты Байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы акционерлік қоғамы қалдықтар 25 мамыр күні жойылғанын растады. Осы жағдайдан кейін Байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Самат Ерниязов қызметінен босатылып, облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының басшысы Талғат Дүйсебаевқа қатаң сөгіс жарияланды. Аталған оқиға бойынша арнайы комиссия құрылды, мамандар мәселенің мән-жайын анықтайды. Шымкентте полиция бөлімінің бастығы мен тергеуші пара алды деген күдікке ілінді, деп хабарлайды Отырар басылымы. Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Шымкент қалалық департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше, күдіктілер алдын ала сөз байласу арқылы адамдар тобымен жұбайына қатысты қамауға алумен байланысы жоқ, бұл тартпау шарасын тағайындау үшін қала тұрғынынан 500 мың теңге көлемінде пара алды деген күдік келтіріліп отыр. Сотқа дейінгі тергеп-тексеру жалғасуда, қылмыстық процестік кодекстің 201-ші бабына сәйкес өзге де ақпарат жария етуге жатпайды. Семей орманы мемлекеттік орман табиғи резерваты басшылығына және басқа да тұлғаларға қатысты сот үкімі шығарылды, деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Қылмыстық іс Абай облыстық сотында қаралды. Тергеу материалдарына сәйкес, мемлекеттік мекеменің үш басшысы ұйымдасқан қылмыстық топқа қатысып, кәсіпкерлерден жүйелі негізде 700 мыңнан 13 миллион теңгеге дейін пара алған үшін кінәлі, деп танылды. Кәсіпкерлер заңсыз сыйақыны лауазымды тұлғаларға резерват аумағында санитарлық тазалау мен ағаш кесуге рұқсат бергені, мемлекеттік сатып алу жөніндегі шарттарға кедергісіз қол қойғаны, сондай-ақ жалпы қамқорлық үшін берді. Резерваттың үш басшысы 10 жылға сотталды, ал пара берген 5 адам 1,5 жылдан 3,5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандықтарынан айырылды. Барлық сотталған адамдар өмір бойы мемлекеттік қызметте, жергілікті өзін-өзі басқару органдарында, қаржы ұйымдарында және квазимемлекеттік секторда қызмет атқару құқығынан айырылды. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Батыс Қазақстан облысында жасөспірімнің өлімі бойынша қылмыстық іс қозғалды, деп хабарлайды Қазақпарат. Оралда жасөспірімнің өлімі бойынша 14 жастағы бала ұсталған болатын. Батыс Қазақстан облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің нақтылауынша, қазіргі кезде Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің абайсызда жәбірленушінің өліміне әкеп соққан, денсаулыққа қасақан ауыр зиян келтіру бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасуда. Қылмыстық іс бойынша әлі де сараптама жүргізіледі. Айыпты деп танылған адам мүлкі тәркіленіп, немесе онсыз 8 жылдан 12 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылады. Оқиға 28 мамырға қараған түні Орал қаласына жақын орналасқан Бәйтерек ауданы Шапов ауылында болған. Соққы алған 15 жастағы бала облыстық көпбейінді балалар ауруханасында жеткізілгенімен есін жимастан көз жұмды. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының салымшылары зейнетақы жинақтарының 50% жеке инвестициялық компанияларға бере алады, деп хабарлайды Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі. Бұл жоба биыл 1 шілдеден бастап жүзеге асады. Салымшыларға өзінің зейнетақы жинақтарының 50% өз таңдауымен жеке басқарушы инвестициялық компанияларға беру құқы берілді. Бұл азаматтарға зейнетақы активтерін басқаруға қатысуға, өздерінің зейнетақы жоспарын құруға, жинақтарын инвестициялаудың балама саясатын таңдауға мүмкіндік береді. Министрліктің айтуынша, зейнетақы жинақтарын жеке басқаруға беру кезінде түрлі инвестициялық стратегияларды пайдалану, неғұрлым жоғары инвестициялық табыстылық алуға және тиісінше зейнетақы жинақтарының ұлғаюына ықпал ететін болады. Елімізде әуежайлар маңынан 1200-ден астам жер учаскесі заңсыз берілген. Бұл туралы үкімет отырысында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Марат Қарабаев айтты, деп хабарлайды Қазақпарат. Бас прокуратураның тексеріс жүргізу барысында әуежайлардың санитарлық қорғау аймағының шекарасында жергілікті атқарушы органдардың 1200-ге жуық учаске берген анықталды. Оларда 900-ден астам ғимарат салынған, сондай-ақ аэродром маңындағы аумақтарда әуежай комиссияларының келісімсіз 100 мыңнан астам түрлі объектілерді салу фактілері бар. Заңсыз құрылыс салу бойынша неғұрлым күрделі жағдай Алматы, Шымкент, Атырау және Ақтөбе қалалары
жобаларында байқалады, деді министр. Оның атап өтуінше, аэродром маңы аумақтарын пайдалану бойынша нақты талаптарды белгілеу мақсатында аэродром айналасында орналасқан жер учаскелеріне құқықтар беру тәртібіне түзетулер енгізілді. Премьер-министр Алихан Смайловтың төрағалығымен өткен үкімет кеңесінде газ саласын дамытудың өзекті мәселелері қаралды. Орталық мемлекеттік органдар мен ұлттық компаниялар басшыларының қатысуымен жаңа өндірістік және инфрақұрылымдық жобаларды іске асыру, солтүстік және шығыс өңірлерді газдандыру, тұрғындарды өнеркәсіптік нысандар мен коммуналдық қызметтерді отынмен қамтамасыз ету шаралары сондай-ақ бірқатар басқа да мәселелер талқыланды. Жүргізіліп жатқан жұмыстардың нәтижесінде таяу жылда республикада тауарлық газ өндірісі бірнеше есе артуы тиіс екені атап өтілді. Бұдан бөлек газ шығынын азайту, оны пайдалану тиімділігін арттыру және есепке алу шаралары қаралды. Талқылау қорытындысы бойынша премьер-министр құзырлы мемлекеттік органдар мен мүдделі ұлттық компанияларға саланы дамыту шараларының уақытылы орындалуын қамтамасыз етуді тапсырды. Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Тоқта, жоғары кернеулі тоқ, энергия жүйе серіктестігі өкілдері балалар арасында электр жүйелері трансформаторлар маңында ойнау қаншалықты қауіпті екенін түсіндіріп жүр. Әрқашан күн сөнбесін, Қазақстан халқы ассамблеясы ғимараты алдында халықаралық балаларды қорғау күніне арналған мерекелік шара өтті. Қолдан жасалған сәнді де сіздің үйіңіздің сәні және әрдайым ұнамды сыйлық. Богема салоны Чехия мен Германияның алдыңғы қатарлы брендтерінің үздік фарфорлары мен хрустальдарының ыдыс аяқтарын ұсынады. Тікелей жеткізу, төлемнің барлық түрі, бөліп төлеу, сыйлық сертификаттары, түп нұсқалық сапа ең арзан бағамен. Богема, көңіл күйді көтеретін ыдыс. 101-ші атқыштар бригадасы көшесі 7. Телефон 52 30 94. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зимнисад мейрамханасы армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы. Мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен жанда өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы кіру есігі ретропарк жағында. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR-коды бар жарнама. Рика ТВ арнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Бүгін нөмірі 2-ші мектеп лицейінде жазғы демалыс қарсаңында электр қауіпсіздігі бойынша дәріс оқылды. Энергия жүйе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі электр патрулі оқушылармен кездесіп, үйде және көшеде қауіпсіздіктің негізгі ережелерін сақтау туралы айтты. Кездесу барысында электр желілері мен трансформаторлық қосалқы станцияларға жақын жерде ойнау адам өміріне қаншалықты қауіпті екені түсіндірілді. Ойын баласын жаз мезгілінде үйде ұстау қиын. Атана қырағылық танытпаса, олар ұрыншақ келеді. Ойыннан от шығып, арты қайғымен аяқталып жатады. Бүгін осыны ескертпекке номер 2-ші мектеп лицейге энергия жүйе жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілдері келді. Қазіргі таңда номер 2-ші орта мектеп гимназиясында осы еңбекті қорғау және электр тоғының қауіпсіздігі туралы оқушыларға түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ең басты айтатын болсақ, біздің ұйымымызда 2023 жылдан бастап 7-6 қағида бекітілген. Осы іс-шара қарсаңында демалыс кезеңдері алдарында оқушылардың
жалпы электротоғын қауіпсіздігі туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бойымен жоғары кернеулі тоқ жүріп тұрған электр желілері трансформаторлар адам өмірі үшін өте қауіпті. Трансформаторлардың ішіне тығылып ойнап, талай бала өлім құшты, мүгедек болды. Энергожүйе жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мамандары жыл сайын облыс бойынша 300-ге жуық мектепті аралап, оқушыларға қауіпсіздік ережелерін түсіндіреді. Оқушылар ақпаратты жақсы меңгеру үшін электр қауіпсіздігі туралы полиграфиялық материалдар таратады. Жыл сайын номері 2-ші мектеп лицейінде энергожүйе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мамандармен бірлесе отыра оқушыларға қауіпсіздік ережелеріне қатысты түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Бұл жылы да өткізіліп отыр. Бүгін мамандар оқушыларға мектеп қызметкерлеріне электр қауіпсіздігі туралы толық ақпарат берді. Ата-аналар, жазда балаларыңызды қараусыз қалдырмаңыздар. Осылайша мектеп мұғалімдері мен энергожүйе жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мамандары ата-аналарға балаларын көшеуде қараусыз қалдырмауды ескертті. Аружан Аманжолова, Жаслан Жубай, Тәулік. Бүгін Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінде ұрпақ салауаты ұлт байлығы атты республикалық форум өтті. Форумның негізгі мақсаты балаларды зорлық-зомбылықтан қорғау, оның алдын алу. Бұл мәселе елімізде өте өзекті. Бүгінгі жиынға облыстық қорғау органдары өкілдері, қоғам белсенділері және білім саласының мамандары, психологтар, әлеуметтік қызметкерлер қатысты. Бұл форум бағыт-бағдар беру мақсатында ұйымдастырылып жатыр. Бірінші кезең аяқталды, енді екінші кезеңі болады. Екінші кезең практикалық түрде өтеді. Мұғалімдерге, психологтарға, жалпы білім саласының мамандарына бағыт-бағдар беру. Зорлықтың құрбаны болған балаға көмектесу жолдарын айтамыз. Бұл форумда балаларды зорлық-зомбылықтан қорғау, алдын алу шешімін табу мәселелері көтеріліп отыр. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. 31 мамыр ашаршылық пен саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні. Атаулы дата қарсаңында бүгін Нұрғасыр мешітінің жанынан ашылған руханият көрме залында ұлттық ұлық тұтқан арыстар атты кітап көрмесі өтті. Облыстық тарихи өлкетану музейі жанындағы руханият танымдық патриоттық клубы мен Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапхананың ұйымдастыруымен өткен көрмеге Ақтөбе өңіріндегі кеңестік қуғын сүргін зобалаңы, тарих тағылымы құжат «Оралу», «Тәуелсіздік тамырлары», «Қуғын сүргін құрбандары» атты кітаптар қойылған. Ұлтын ұлық тұтқан арыстар атты кітап көрмесінде Темірбек Жүргенов, Телжан Шонанұлы, Ұзақбай Құлымбетов сынды қуғын сүргін құрбандары туралы материалдар, сондай-ақ зұлмат пен үрей зобалаң анатомиясы, Ұзақбай Құлымбетов қазақ билігінің ақсақалы атты кітаптар көрсетілді. Көрмеге қуғын сүргінге ұшыраған діни қайраткерлердің ұрпақтары жиналып, өлкетанушылар, тарихшылар қуғын сүргін жылдары туралы сыр шертті. Қазақстандағы ашаршылық пен саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күніне бағышталып, облыстық тарихи өлкетану музейі мен Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапхана бірлесе өткізетін кітап көрмесі мақсаты еліміздегі ашаршылық пен қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні қарсаңында жаппай саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау туралы Қазақстан Республикасының заңының қабылданғанына биыл 30 жыл толуына байланысты Қазақстанда зұлмат кезінде қуғын сүргінге ұшырағандардың ату жазасына кесілгендердің олардың қатарындағы өңірімізде жазықсыз жазаланған 500-ге жуық діни қайраткерлердің рухына дәу етіп, еске алу ащы да болса тарихи шындық болып табылатын зұлматты жылдар тағылымын келер ұрпаққа көрмеге келуші жастарға паш ету. 1937-1938 жылдары совет билігі жүргізген саяси репрессия кезінде Қазақстанда 103 мыңнан аса адам қуғынға ұшыраған, 27 мыңнан астам адам атылған. 1928 жылғы кәмпескелеу соңы 1932-1934 жылдардағы ашаршылыққа ұласты. Салдарынан Қазақстанда шамамен 1,13-1,15 миллион адам ашаршылықтан қаза тапты. 20-ші ғасырдың басында қазақ ұлты тартқан ең ауыр зардап осы зұлматты жылдармен байланысты. 1931-1933 жылдың ашаршылығы миллиондаған қазақтың басын жытты. 1937-1938 репрессиясы қазақтың бетпақта қимаған қынадай қырып салды. Қызыл империяның қаны тамған заманда елімізде 20-ден астам лагерь жұмыс істеп, оларда 800 мыңнан астам асыл азаматтарымыз азап шекті. 1937-1938 жылдар аралығында 103 мың адам қуғындалып, 27 мыңнан астам адам атылды. Сондай-ақ бүгінгі шарада руханият көрме залындағы репрессияға ұшыраған діни қайраткерлерге және Әбілғалым мен Ділмағамбет ахундарға арналып жаңадан жасақталған экспозицияларға экскурсия жасалды. Аида Кадыржанқызы, Тәулік.
Бүгін Қазақстан Халқы Ассамблеясы ғимараты алдында халықаралық балаларды қорғау күніне арналған әрқашан күн сөнбесін атты мерекелік шара өтті. Шара ассамблея жанындағы аналар кеңесі мүшелерінің этномәдени бірлестік өкілдерінің балалары үшін өтті. Балалар концерт тамашалап, сурет салып, әртүрлі ойындарға қатысты. Шара балалық шақ қандай ғажап республикалық флешмоб тұжырымдамасына сәйкес мерекелік концерттен басталды. Әртүрлі ұлт өкілдерінен 100-ден астам балалар жиналған. Мультфильмдердегі кейіпкерлер образындағы аниматорлар бүлдіршіндердің көңіл күйін көтеріп түрлі ойындар ойнатты. Бұл мерекелік шараға біздің осы ассамблеяның құрылымдарының, этномәдени бірлестіктердің, шығармашылық ұжымдардың және сонымен қатар осы ауданда тұратын мектептердің оқушылары, тұрғын үйлердің тұратын халықтардың кішкентай бүлдіршіндері қатысуда. Шара аясында әртүрлі көңілді музыкалық конкурстар, старт жаңағы сайыстық жарыстар, әртүрлі ойындар ұйымдастырылады. Сонымен қатар барлық балаға тегін балмұздақ, түрлі ойыншықтар таратылатын болады. Сыйлықтар есебінде сыйлықтар беріледі және оның ішінде кітаптар да бар. Сондай-ақ шара барысында балалар әрқашан күн сөнбесін тақырыбында асфальтқа сурет салып, спорттық эстафетаға қатысты. Аружан Аманжолова, Жаслан Жубай, Тәулік. Ақбота мода дүкені. Кейс келген жаста, кейс келген дене бітімін. Арзан бағадағы киімдермен сәнді көрінуге көмектеседі. Мерекеге және күнделікті өмірге арналған әйелдер киімдері мен аяқ киімдері. Өлшемдері 46-дан 70-ге дейін. Бағалары 15 мың теңгеден 60 мың теңгеге дейін. Ал екі киім сатып алсаңыз, әйелдер аяқ киімі, сөмке немесе тегін массажды таңдауыңызға қарай сыйлық. Ақбота мода дүкені. 11-ші шағын аудан, рынок аялдамасы, Локомотив көшесі 7. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зенисат мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен, жанды өнімен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта, банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зенисат мейрамханасы, кіру есігі ретропарк жағында. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл.